осы көпіршіктерді қалай күшті ойлап тапқан, я? Серуендегенде де, аулада да, жүргенде де жақсы ермек. Анама алғызып алғаным қандай жақсы болды? Сәлем, жанкерім, қалың қалай? Не істеп тұрсың? Көрмей тұрсың ба? Ойнап тұрмын? Қандай ойын? Бағдарламамыз болса, бас салып кетті ғой. Қоя тұршы енді. Жақсы, жақсы, Рахматулла. Ашуланба. Сәлем, сәлем, достар. Эфирде кім тапқыр бағдарламасы? Эфир жүргізушілері. Мен Рахматулла Жанат Хан, және менің әріптесім Жанкерім Абзалбек. Бүгін сәрсенбілік эфирді бастаймыз. Достар, сендерге көтеріңкі көңіл күй сыйлауға дайынбыз. Жанкерім, сен де қоймадың ғой студиямыздың байланыс нөмірін айтып өтейін. 7570 және 7570-01. Астана қаласының коды 8-717-2. Біз сендердің қоңырауларыңды асыға күтеміз. Рахматулла, өзіңде болмаған соң қызғанып тұрсың ба? Қызғанып дейсің бе? Қойшы, мен бала емеспін ғой, керек десең мұндай көпіршікті өзімде жасап аламын. Жақсы, Рахматулла, сен мақтана тұр, ал мен тікелей эфирге хабарласқан досымызбен тілдесем. Сәлем, сәлем, досым. Есімің кім? Менің атым Айша. Айша, керемет, жасың нешеде? 9-да. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Алматы. Айша, саған осындай көпіршіктерді ілеген ұнай ма? Мысалы, маған қатты ұнайды. Я, Айша. Ұнайды. Бәрекелді. Ал дәл қазір мен бірге ойын ойнауға дайынсың ба? Екеуміз суреттер сөйлейді ойын ойнаймыз. Айша, ойын шартын білесің бе? Білемін. Жақсы, олай болса ойынымызды бастайық. Суреттер экранға берілсін. Міне, ал, сонымен суреттер ашылсын. Я, ал, сенің уақытың кетті. Сенің суретің 4 әріпті екен. Я, ойлан, бұл жерге мұқият қара. Бас кеген, мойын орағыш. Я, қолғап. Ыстық шайдың де суреті тұр. Я, сонымен ойланып көрші. Бұл 4 суретті қандай сіз байланыстыруы мүмкін, Айша? Менің ойымша, бұл киім дегенсіз. Киім деп ойлайсың ба? Иә. Жақсы, олай болса тек серейік. Бұл жылы деген сөз екен. Жақсы, Айша, көңіл кең түспесін. Сенің әлі екінші мүмкіндігің бар. Сонымен, ал суреттер ашылсын. Дайын болсаң, уақыт кетті. Бұл жерде де тағы да 4 әріпті сөз екен. Ойлан, Айша, бұл 4 суретті қандай ортақ сөз байланыстыруы мүмкін? Я. Менің ойымша оңай. Я, ойлан. Сенің 5 секунд уақытың қалды. Я. Сонымен сенің уақытың аяқталды, Айша, жауабың бар ма? Қазір. Я, қане, мен саған 5 секунд уақыт берейін. 1, 2, 3, 4, 5. Сонымен уақыт аяқталды. Айша, жауабың бар ма? Әлде дұрыс жауабын бірге көреміз ба? Я, Айша. Қане, тездете ғой, сенің уақытың баяғыда аяқталған. Я? Бұл. Я, ойлан. Я? Ал, Айша, сонымен біз көп күт алмаймыз. Сонымен дұрыс жауабын көрейік.
дұрыс жауабы оста екен. Жақсы, Айша. Көңіл кейін түспесін, себебі сенің әлі үшінші мүмкіндігің бар. Сонымен? Ал, дайын болсаң, суреттер ашылсын. Уақытың кетті. Ал, бұл жерде енді бізде бес әріпті сөз екен. Пішін. Пішін деп ойлайсың ба? Бұл сенің соңғы әрі нақты жауабың ғой? Иә. Yeah. Жақсы, егер де олай болса, дұрыс жауабын бірге көрейік. Сонымен жарайсың. Айша, бірақ сен жеңімпаз атанбайсың, себебі алғашқы екі мүмкіндікте сен кішкене қателесіп кеттің. Бірақ көңіл күйің түспесін, мен саған өзіңнің жақыныңа сәлем жолда мүмкіндігін берейін. Иә? Мен достарыма, отбасына сәлем жолдайын. Керемет! Ендеше Айшаның достарына, отбасына және жақындарына жалынды сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сау бол, Балапан арнасы қосулы болсын. Достар, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірін естеріңе салайын. 7570-00 және 7570-01. Астана қаласының коды 8717-2. Сонымен Рахматулла қалай қарай? Қалай? Саған менің ойыншығым ұнады ма? Керемет. Жанкерім, бұл жай ғана сабын көпіршігі ғой. Сабын көпіршігі сабынды судан тұратын ауамен толтырған және жылтыр түске ежіққа қабықша. Қазір бұл әлемдегі ең танымал ойыншықтардың бірі. Иә, Рахматулла, дұрыс айтасың. Балалардың ең сүйікті ойыншығы. Бірақ сабын көпіршіктері қалай және қай жерде пайда болғаны белгісіз. Жанкерім, сабын көпіршіктерін бірнеше мың жыл бұрын римдіктер ойлап тапқаны туралы ақпаратты оқығаным бар. Деректерге сүйенсек, бір күні олар жаңбыр жауғанда шашқа май жағып шыққан екен, жаңбырдан кейінгі шаштар жылтырап, әдемі болғанын байқайды. Дәл сол кезде олар бірінші сабынды жасау қажеттілігі туралы ойлады. Біраз уақыт өткеннен кейін сабын көпіршіктері сияқты қызық пайда болған екен. Бәрекелді. Міне қызық. Естімеген елде көптеген осы ғой. Мен мына ойыншықтың қызығына кіріп кеткенім соншалық, қалай, қашан, кім ойлап тапқан туралы мүлдем ойланбаппын, Рахматулла. Жақсы, Жанкерім, енді сүйікті ойыншығыңның шығу тарихында біліп жүретін боласың. Ал бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем, сәлем, досым, есімің кім? Сәлем, есімің кім? Менің есімім Алихан. Алихан, танысқаныма қуаныштымын. Жасың нешеде? Менің жасым онда. Бәрекелді, бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Жамбыл облысы Мерке ауданынан хабарласып тұрмын. Жақсы, ойын ойнауға дайынсың ба? Екеуміз асықтар ойын ойнаймыз. Жақсы, асықтар ойын шартын білесің ғой? Иә. Олай болса, асықтар экранға берілсін. Күнделік экранға берілді. Жақсы, қай апта күн таңдайсың? Сонымен? Сейсенбі. Жақсы, сейсенбі ашылсын. Сонымен? Саған көпіршік деген сөз шықты. Сен осы сөздің әріптерінен бір минуттың ішінде бірнеше мағыналы сөзді құрастыруың қажет. Жақсы, дайынсың ба? Иә, yeah, дайынмын. Жақсы, дайын болсаң, онда кеттік, уақытың кетті. Көп. Көп, жақсы. Шік. Шік. Керемет. Кір. Кір. Жақсы, әрі қарай. Өр. Өр. Тамаша. Пір. Пір. Шоқ. Сосын, кірпік деген сөзді де құрастыруға болады. Сосын, әрі қарай.
Сонымен Алихан байланыстасын ба? Алихан, сенің әлі 20 секунд уақытың бар. Шик. Шикті жаздық. Бір. Көп. Ой. Сонымен? Көп деген сөзді құрастыруға болады. Шірік. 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 Тамаша. Шөп. Көп бір деген сөзді құрастыруға болады. Шөп. Шөк. Тамаша. Шөп. Шөп. Шөпті құрастыруға болады. Және де шөк деген сөзді де құрастыруға болады. Сонымен, сенің уақытың аяқталды. Сен көп шік сөзіне бір минуттың ішінде неше сөз құрадың екен? Бірге санайық. Сен көп шік сөзінен көп, шік, кір, өр, пір, кірпік, көк, шірік, шөп және шөк деген 10 сөз құрадың. Бәрекелді, жарайсың, жаман емес. Жақсы, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Кімге сәлем жолдайсың? Мен өзімнің мектебімдегі сыныптастарыма және ата әжемес. Не? Жақсы. Сенің мектебіндегі сыныптастарыңа, барлық достарыңа, ата жеңе, атаныңа, барлығына сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа тағы да көп-көп рахмет. Сау бол, Балапан арнасы қосулы болсын. Келес кездескенше. Жанкерім, бүгін менің анашымның туған күні. Жақсы. Жақсы, Рахматолла. Олай болса, анаңды құттықтай ғой. Жақсы. Менің анашым сізді осы 8 күні болатын туған күніңізбен құттықтаймын. Жақсы, жастан жасқа толып, 100 жасаңыз және де осылай біздің қазағымызды көріп, жүре беріңіз. Туған күніңіз құтты болсын. Мен сізді жақсы көрем. Жақсы, достар. Жақсы, достар. Ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирге хабарласып, белсенді болыңдар. Достарымыз сендерге арналған біздің арнайы керемет сыйлықтарымыз бар. Жақсы, Жанкерім, ал сен өзің осындай көпіршік жасап көрдің бе? Көпіршік дейсің бе, негізі жоқ. Әрине, негізі жасауға болма? Иә. Сонымен егер... Егер сен білсең, маған да үйретші. Жақсы, Жанкерім, кел, мұнда жақында, мұна жақта үй жағдайында қалай сенікі сияқты көпіршікті жасауға болатынын мен қазір көрсетемін. Бізге ең басысы ыдыс керек, жылы су керек, осындай бөтелікке керек, сосын қанық пен ыдыс жуатын сұйықтық керек. Жанкерім, сен маған қара, менен үйреніп ал. На көпіршіңді үрлей берме. Қоя тұр. Жақсы. Ал келістім. Сонымен ең бірінші біз осы жылы суды ыдысқа құямыз. Керемет қылып құйдың ғой. Содан кейін міне ыдыс жуатын сұйықтықты құямыз. Кішкене жақындатып. Енді араластырамыз. Міне, ал мен көмектесейін. Мен де араластырайын. Өте керемет екен. Бұл сонда қалай көпіршік болады? Алма, өзіңізде. Енді не істейміз? Осыдан кейін осы қантты қосамыз. Кішкен жақындатып қос. Керемет қылып істедім. Қане, достар, бұл сұйықтық әбден еру екен қажет. Сол кезде керемет болып көпіршейді. Я, Рахматолла, сенің тәжірибең ғой. Айтсаңшы. Ал. Рахматолла, енді не істейміз? Енді келесі мына арнайы бөтелкені алып, осы сұйықтыққа саламыз, араластырамыз да, осылай
Кәне, тағы да бір рет көрейін. Көпіршіктер үлкен болады екен. Мұна маған қатты ұнап тұр, тағы да істеп көрейінші. Қалай саған менің жасаған тәжірибем ұнады ма? Керемет, сондай күшті тәжірибе екен. Әкел, мен енді өзім көрейін. Мен мына түтікшемен көрейін. Абайламайсың бәрі, Алматыға. Мә. Мә. Ал. Керемет. Достар, мына көпіршіктер сондай үлкен болады екен. Достарымызға да көрсетейік, Рахматулла. Ұшық ауылға шығып көрсетсеңші. Жарайды. Ал, қаз, бірлет, бірлет. Рахматулла бұның қызығына кіріп кетті. Ал, Рахматулла, енді кел, түтікшемен көр. Қане, түтікшемен көр. Бейби, шықпай қалды ғой. Ал, жарайды. Рахматулла, біз мына көпіршіктің қызығына кіріп кеттік. Тіпті достарымыз жайлы ұмытып кетіппіз ғой. Қане, бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Мен үйге барған соң міндетті түрде жасап көремін. Достар, сендерге де ұнады ма? Сендер де жасап көріңдер. Жанкерім, бізге хабарласқан келесі досымыз бар екен. Тікелей эфирге қосайық, өзіңнен сұрап көрейік. Жақсы, келістім. Ендеше, сәлем, сәлем досым. Сәлем. Есімің кім? Аяла. Аяла, керемет. Біздің жаңа ойнаған кереметтей болған тәжірибеміз саған ұнады ма? Рахматулла екеуміз жасады. Иә, ұнады. Сен де үйде жасап көрсең болады, өте күшті екен. Жақсы, біз дәл қазір екеуміз бірге суреттер сөйлейді ойын ойнаймыз. Дайынсың ба? Иә. Жақсы. Олай болса, ойын шартын білсең, ойын экранға берілсін. Қазір экранға 4 сурет беріледі. Сен сол 4 суретті байланыстыратын ортақ сөздерді болуың керек. Ал, сонымен суреттер экранға берілсін. Міне. Ал дайын болсаң, суреттерді ашайық. Міне, суреттер ашылды. Ал, бұл сурет 6 әріптен тұрады екен. Сенің уақытың кетті. Ойлан. Яп. Бұл жерде торт бейнеленген. Қалай ойлайсың? Қандай сөз байланыстыруы мүмкін бұл торт суретті? Мереке. Мереке. Бұл сенің соңғы әрін нақты жауабың ба? Иә. Жақсы, олай болса, дұрыс жауабын көрейік. Бәрекелді, бұл жерде мереке деген сөз екен. Сен бірінші тапсырманы дұрыс таптың. Енді келесі екінші тапсырма. Ал, сонымен суреттер экранға берілді. Суреттерді ашайық. Сонымен уақытың кетті. Бұл жерде жетті әріпті сөз екен. Бұл жерде гүлдің суреті бар, көбелектің суреті, араның суреті дегендей. Қалай ойлайсың? Бұл жерде тіпті құмырсқаның да суреті бар. Я, сонымен Аяла, қазір сен... Табиғат. Табиғат деп ойлайсың ба? Я. Соңғы әрі нақты жауабың қой? Я. Жақсы, олай болса дұрыс жауабын көрейік. Бұл жерде көбелек деген сөз екен. Көңіл кейін түспесін, себебі сенің әлі үшінші мүмкіндігің бар. Сонымен суреттің экранға берілді, ал суреттерді ашайық. Уақыт кетті. Я,
Бұл жерде бізде жеміс-жидектердің суреті бейнеленген. Лимон жеп отырған сәби. Я. Жақсы ойлан. Я, ойланып көр. Лимонның дәмі қандай болады? Бұл саған жауабыңа көмектесетін керемет сұрақ болып тұр. Я, сонымен аяла, сенің уақытың аяқталды. Я, жауап бар ма? Әлде дұрыс жауабын бірге көрейік бі? Аяла. Бірге көрейік. Жақсы, ендеше қанен дұрыс жауапты көрейік. Бұл жерде дұрыс жауабы қышқыл екен. Жақсы, көңіл кейін түспесін аяла. Кімге сәлем жолдайсың? Туыстарыма. Жақсы, ендеше аяланың туыстарына, жақындарына, достарына жалынды сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сау бол, Балапан арнасы қосулы болсын. Достар, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірін тағы бір айтып өтейін. 7570 00 және 7570 01. Астана қаласының коды 8-71-72. Жанкерім, сен мына көпіршіктерінде үрдеуді қоймадың ғой? Енді ұнаса не істеймін? Достар, ертеңде сағат 18:30-да кім тапқыр бағдарламасын көруді ұмытпаңдар. Әріде Балапан арнасы қосулы болсын. Иә, достар, тікелей эфирге хабарласып, жақындарыңа, достарыңа сәлем жолдай аласыңдар. Сондай-ақ, ойын ойнап Балапан арнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алуға мүмкіндіктерің бар. Сонымен. Рахматолла, бізге хабарласқан досымыз бар екен. Байланысқа қосайық. Сәлем-сәлем, досым, есімің кім? Сен тікелей эфирдесің. Сәлем, есімің кім? Сәлем-сәлем, есімің кім? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, танысқаныма қуаныштымын, Нұрсұлтан. Саған бүгінгі бағдарламамыз ұнап жатыр ма? Естідім. Саған бүгінгі бағдарламамыз ұнады ма? Иә. Yeah. Біз бағана Жанкерім екеуміз арттағы заттармен көпіршік жасадық. Сен көрдің бе? Саған ұнады ма? Иә. Yeah. Сен үй жағдайында да осындай көпіршіктерді жасай аласың. Жақсы. Бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Астана қаласынан. Тамаша. Тамаша. Сонымен ойын шартымен танысың ғой, біз екеуміз күнделік ойынын ойнаймыз. Иә. Yeah. Жақсы. Олай болса, күнделік экранға берілсін. Міне, күнделік экранға берілді. Сонымен сен дүйсенбі мен сен бар алғанда апта күндерін таңдай аласың. Қай апта күнді таңдайсың? Жұма. Жақсы, жұма ашылсын. Міне, жұма ашылды, саған бой томар деген сөз шықты. Сен осы сөздің әріптерінен бір минуттың ішінде бірнеше мағыналы сөзді құрастыруың қажет. Жақсы, дайынсың ба? Дайын болсаң, yeah. Онда кеттік, уақыт кетті. Сонымен, бой томар сөзінен? Бой. Бой. Бай. Бай. Тамаша. Тұмар. Тұмар. Арғарай. Сонымен арғарай. Банан. Қалай дейсің? Ай, ай, ай. Ай, тамаша. Тума. Сонымен тумарды жаздық. Ар деген сөзді құрастыра аламыз. Арба. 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 Және де ой деген де сөзді құрастыра аламыз. Омыра. Сонымен арғарай. Құмыра.
Құмыра деген сөзді құрастыра алмаймыз. Құмыра. Сомрен, жақсы, сенің уақытың аяқталды. Сен, Нұрсултан, өкінішке орай біз арба деген сөзді қабылдаған жоқпыз. Себебі арба деген сөзде екі А әріпі бар, ал бойтұмар сөзінде бір ғана А әріпі. Жақсы, енді санайық, сен бойтұмар сөзіне неше сөз құрадың? Бой, бай, тұмар, ай, және ар деген бес сөз құрадың. Бәрекелді, жаман емес. Жақсы, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Кімге сәлем жолдайсың? Мен хабарласам бола ма? Иә, қалған уақытыңда хабарлассаң да болады. Жақсы, дүйсенбі мен жұма аралығында 18:30-да біздің Кім тапқыр бағдарламасы Балапан телеарнасында қосулы болады. Жақсы, сонымен Нұрсұлтан, кімге сәлем жолдайсың? Достарыма. Жақсы, Нұрсұлтанның достарына, барлық ата-анасына, таныстарына және де сыныптастарына сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа тағы да көп-көп рахмет. Балапан арнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше сау бол. Рахматолла, маған бүгінгі бағдарламамыз қатты ұнады. Мына ойыншық жайлы түрлі қызықты ақпараттар білдік. Және өзім де тіпті жасауды үйреніп те алдым. Жүр, тағы да бір әтірлеп көрейікші. Кеттік. Ал, мен бастайын. Сен, настай, мына жерді қойып тұр. Қане. Ай, рахматолла. Қане. Но керемет болды ғой. Күшті ойыншық екен. Достар, сендер де жасап көруді ұмытмаңдар. Өте қызық ойын. Біздің Балапан ТВ парақшасына видео жолдасаңдар болады. Біз қатты қуанып қаламыз. Және де үйде де осындай керемет ойыншықты жасауға болады. Егер де бағдарламамызды соңына дейін көрсеңдер, бұның қалай жасалатын білесіңдер. Жақсы, достар. Ал, рахматолла, жүр, жеңімпазды анықтайтын уақыт та келді. Сонымен. Бүгінгі ойынымыздың жеңімпазы Алихан. Жарайсыңдар, достар. Сен Кім тапқыр бағдарламасының жеңімпазысың. Балапан арнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдың. Құттық. Құттықтаймыз. Достар, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Кішкентай дос, Балапанды қос. Тікелей эфирде кездескенше, сау болыңдар, достар!